Қайырлы күн, құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Бізде көптеген сұрақтар келіп жатыр. Соның біреуі: алапес ауруынан қалай құтылуға болады? Бізде ол ауру туралы 67 жастағы ер адамның толық 100% жазылған нәтижесі бар. Сол себепті біз өзіміздің өнімдерімізді сіздерге толық ұсына аламыз. Бұған алдарыңызда тұрған осы өнімдерді ұсыну арқылы, бауыр мен қанды толық тазарту арқылы, сонымен қатар осы бутылкадағы таза суды ішу арқылы біз толығымен, алғашқы курс алапес басқа ауруларға ұқсамағандығы себепті, бірінші курсы 6 ай жүреді. 6 айдың ішінде сіз толық нәтиже көресіз. Ары қарай қаннан, бүкіл денеден жаңағы бүкілдей кету үшін ары қарай 2 жыл ішінде бақылауда боласыз. Осы өнімдерді ішу арқылы 2 жылдың ішінде толықтай жазылып шыға аласыз. Сол себепті біз өзіміздің өнімдерімізді кепілдігімен, сапасымен, нәтижесімен, құжаттарымен сіздерге осы алапес ауруынан құтылу үшін 1000%-ға ұсына аламыз. Ең бір қуантарлық жайы, осы өнімдерді ішу арқылы сіз алапес ауруынан құтылғаннан кейін, 2 жылдан кейін сізге толық жазылғаннан кейін алапес ауруы сізге қайталап шықпайтын болады. Бұл біздегі